біздің елде шешілмей жатқан бір мәселе бар. Оны өзің жақсы білуіңіз керек. Бұл мынау утил алым мен первичкен мәселесі, алғашқы тіркеудің мәселесі. Қазір ондаған жүздеген мың қазақстандық осы мәселемен алаңдап, талай жерде бастама көтеріп, мәселенің шешілуін талап етіп жатыр. Бұл жөнінде депутаттық сауал жолданым, кейін бірқатар депутаттармен арнайы дөңгелек үстел өткіздік. Сол жерде ішкі істер министрлігінің өкілі, қаржы министрлігінің өкілі, ауыл шаруашылық министрлігінің өкілі, экология министрлігінің өкілі, ұлттық экономика министрлігінің өкілінің барлығы да осы төлемдердің азаюына қарсы емес екенін білдірді. Тек қана осы өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің өкілі, сіздің комитет төрағаңыз ғана бұл төлемдер қажет, осы күйінде сақталу керек деп қалды. Одан кейін мен 7 күн мерзім бердік депутаттар боп. Нақты қандай себептермен сақталу керек, нақты себептен тізіп ресми түрде беріңіздер деп. Өткен сейсенбі күн ол уақыт өтті. Сіздің министрліктен бір де бір хат алған жоқпыз. Бір ресми жауап алған жоқпыз. Сондықтан сұрағым келеді. Бұл төлемдердің нақты қазір төмендеуіне неге қарсысыздар? Қандай негіздемелер бар? Неге жауап беруден бас тартып отыр және халықпен неге ашық түсіндіретін диалог жүргізілмейді осы мәселелер? Рахмет. Бұл ауыл шаруашылығы қарапайым азаматтардың автокөліктеріне де байланысты.